Ассалаумағалейкум, достар! Сіздер бірге біз, Песенка және Нұркелер. Бүгін біз Стандофф ойнаймыз, тек қана АВМ-мен. Один на один. Песенкамен. Көресіз, кім АВМ, көресіздер. Кім АВМ мықты ойнайды, кім АВМ. О, мен ғой мықты ойнайтын. Достар, үш адам подписаться етіпсіз. Подписаться етіп қойыңыздар қайтадан. Сен мен бастағаннан кейін Подписка, 10 секундтан кейін сөйледің Подписаться ғой. етіп жатырмын ғой. Таттавошенький бот екенсің ғой дейін деген едім да. Давай, тоқта, давай. Секретный оружиемді алайын, секретный оружиемді. Қандай секретный оружие, бірақ оружие болса. Секретный оружиемді. Мен клавиатурам істемей қалды, достар. Қақтасын, қақтасын, мен сені өлтіре салайын. Сөйлесеу, Сөйлеп жатырмын, ей. сөйлесей. Сөйлеп жатырмын. Мен сөйлеп жатырмын. Сен қақтасың, интересно. Может, ты крыса? Или же Мен клавиатурам істемей жатыр. не крыса? Алло, Алло, не. алло. Не Сен болды. кімге атып жатсың? Ешкімге, просто атып жатыр. Уа. Уа. Қытта. Қақта жүрсің, ей? Итак, біз қазір өлтірдік оны. Қазір біз, походу, ұтамыз. Біз қайтадан 100% өлтіремін. Қандай би биледіңіз? Ой, өлтірді. Пингі үлкен болса да өлтірді. Көрдіңіздер ме? Жаңа қандай әдемі би биледі. Қақта жүр екен ол өзі? Так, біз көріп тұрмыз, бұл адам, бұл біз қазір қатып атқан адамды көріп тұрмыз. Ол бір орынға қарап сөйлемей тұр. Біз қарап тұрғанымыздай, ол просто стенаға қарап тұр. И ол өлді. Көріп тұрғанымыздай, бұл кәдімгі интернет істемейтін адамдардың істейтін заттары. Олар бір стенаға қарап тұрып, о жизни ойлайтын шығар, білмеймін. Бірақ біз оны өлтіреміз. Сөйтіп біз ары қарай жүреміз. Ол бізді өлтіреді, значит, уже интернет істеп жатыр. Қазір көрейін, мен вроде сөйлеп жатырмын. Значит, оның интернеті просто істемей жатыр. Біз қазір екі косойдың төбелесін көрдік. Бірақ бұл косойлардың төбелесінде Нұркейлер ұтты. Көріп тұрғанымыздай, ол слепой или не слепой. Көріп тұрғанымыздай, ол дигімен жүр. Хотя бізде тек қана АВМ, ол дигімен жүр. О, Алло, не? Сен неғып сөйлемей қояйын? Сен ғой сөйлемей қой. Мен, короче, Сен ғой, мен сөйлеп жаттым ғой. Мен, короче, очень шутка айттым ғой. Сен, короче, естілмедің видеода. Қандай? Сен сөйлемей тұрған кезде өте күшті шутка. Видеода көресің кейін. Көресің видеода. Достар, кім ұтып жатыр өзі, мен ғой. Е, тоқташы, менің пингім жаман қуып жатыр, е. 269, иә, қуып жатыр. Че там? Ер там. Сен жаңа биледің ғой? Қалай? Қалай? Сен просто АВМ қолыңда тұрды да, әрі бері бұрыла бердің ғой, қарабай. Отырып. Осылай билеп жүрдің. Соны түсіріп алдым. Видеода көресің ғой. Мен отырып па, отырып па, отырып жүріп па, отырып жүріп. Иә. Отырып жүріп па? Иә, отырып та жүріп тұрдың кейін. Мен менің қалай? Видеода көресің ғой. Мен клавиатурам істемей қалған еді да. М. И тек қана мен отырған ғой клавиатура істеп тұрғанда, и солай клавиатура істемей қалды да, қатып қалды да солай. И тек қана и солай жүргенмін ғой мен. Мен сені өлтіремін деп жай жүргенмін ғой. Кейін өзіңіз клавиатура істемей қалды да, мен отырып тек қана жүрдім. Сен қай жақта болдың? Мен сені таба алмай жүрдім сол кезде. Мен сол кезде айтып жүрдім ғой, мен біз қазір интернет істемейтін адамды көріп тұрмыз деп. Сен мені өлтірмедің ба? Неғып өлтірмедің? Өлтірдім ғой. Сен жоқ, мен сен мен вроде респаунда ма, әйтеуір бір жерде өлтірдің ғой, басқа жерде. Иә, сен ол Сен жерде. Мені өлтіре бердің. Мен кезде, ол кезде мен клавиатурам істемей қалған еді ол кезде. Мен интернет- қаяқтан білейін? Интернет емес, клавиатура еді. Не өлтіре бердің? Сен қалай маған тигіздің, а? Через стенку ғой былай. А мен білейін, просто мен қазір прицел қосып алдым да. Сол қалай аттың, не прицелмен ба? Жоқ, мен прицелсіз ойнап жатырмын. Ой, блин. Снова. Достар, прикол айтайын ба? Мен күш зато видео қызықты болды, иә. Мен билеп Иә. жүрген. Сен мен артымнан жүрдің ба, не? Не, артымнан жүрдің ба, не? Солай Жоқ. билегенде. Мен сен сөйлемей кеткен кезде не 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 еді, респаунға барған ғой сенің. Сөйтсем, сен сол жерде билеп жүрсің ғой. Сен просто сен білме, ей, сен ана басында көрмейсің ба сол мен не, сол қатып қалғанды ше басында. Ай, сол кезде не деген болды? Айбай, сен басына хедшот кетті прицелсіз. Сол кезде түсіріп алмаған жал болды. Иә, ертерек келмейсің ба? Неғып келмедің? Ай, сөйлемей достар, кеткен. Көрдіңіздер ма, достар? Сен сөйлемей кеткен кезде не айту туралы білмей кеттім ғой. Просто әйтеуір бір бір айта бердім. Еще білгеннен а мен перезарядка, перезарядка еді ғой. Достар, подписаться, лайк, колокольчик. Иә. Подписка, лайк, колокольчик. 20 Колокольчик обязательно басып қойыңыздар. 20 Или подписчикқа песенка барып жасап. жатқан едік. 12 подписчик болып кетті ғой. Иә, неғып, достар, соны айтыңыздаршы. Неғып? Мен читер.